Қораларға жеңілдік жарату, артықша әуерегешіліклердің алдын алу үшін 2023 жылдың 1 июн санесінен басылап, Өзбекстан Республикасының барлық орынларында туылғанлық хаққындағы гуалықты медицина мекемелері арқалы бұқаралық халатларын актілестіріп жазу бөлімлерінде тізімге алу тәртібі енгізіледі. Бұл хаққында толығырақ хабаршымыздың репортажында. Жерлестерімізді ендігіден бұлай баласына туылғанлығы хаққындағы гуалықты, яғни халықтың тілінде айтылғанда метриканы алу тәшуші қинамайды. Яғни туылғанлық хаққындағы гуалықты алу үшін бұқаралық халатларын актілестіріп жазу бөлімлеріне бару шарт емес, себебі медицина мекемелерінің өзінде бұл мәселе шешім табады. Бала туылуменен медицина мекемесі бала һәм оның ата-анасы хақындағы мәліметтерді сондай-ақ атап айтатын болсақ, бала тізімге қойылатын поликлиника һәм ішкісілер бөлімі, нәубетке қойылатын мемлекеттік мектепке шекемге білімлендіру мекемелер хақындағы мәліметтерді арнаулы электрон бланкаға кіртеді һәм автоматикалық тәрізде ПХАЖ бөліміне мәлімлеме системасы арқылы жібереді. ПХАЖ бөлімі тулғанлықты дізімге алады, хам матрик штрих-кодлы қойылған тулғанлық қақындағы мағлұматнаманы медицина мекемесіне береді. Медицина мекемесі осы тулғанлық мағлұматнаманы баланың атанасына береді. Яғни осы мағлұматнама тулғанлық қақындағы герпілі гуалыққа теңестіріледі. Хамде мемлекеттік ұйымлары хам шүлкемлер тарапынан осы мағлұматнаманы қабыл етуден бас тарту қадаған етіледі. Сондай-ақ туылғанлық хақында герпілі гуалық бұқаралардың қалеген уақыттағы мұражетіне тикар ПХАЖ бөлімлері тарапынан экстерриториал принцип тикарында рәсімілестіріп беріледі. Сондай-ақ аталықты белгілеу һәм жалғыз ана арзасына тикар туылуды тізімге алуда, хамде тауып алынған тасылап кетілген баланың туылуын тізімге алуда тікелей ПХАЖ бөліміне мұражат ету керек болады. Демек, бұқаралар үшін қолайлы болған арнаулы система жария етіледі. Хош, бұл әмелетті қандай болады? Перзентлі болып атырған ата-аналар үшін қандай жеңілдіктер бар? Бала туылғаннан соң медициналық мекемелерде 24 сағат ішінде бала һәм ата-анасы хақындағы мағлұматлар, яғни бұл нәрестенің фамилиясы, аты, әкесінің аты, һәм бұл нәрестенің есепқа алынатұғын аймақлық поликлиникасы, ішкісілер бөлімі, нәубетке қойылатұғын мектепке шекемгі тәлім-тәрбие орайы, һәм сүйінші пұлы бір мәрте түсетұғын сол сүйінші пұлының түсетұғын пластик картасының номері хаққындағы мағлұматларды арнаулы электрон бланкаға кіртіледі. Сол медициналық қызметкерлер тарапынан һәм бұл автомат тәрізде ПХАЖ бөліміне мағлұмат тізімі арқылы жіберіледі. ПХАЖ бөлімі бұл мағлұматлардың дұрыслығын тексеріп, һәм нәрестенің туылғанлығын регистрация етіп белгілеп, соң бізге штрих-код қойылған тулғалы хақында гуалықты медициналық мекемеге электрон тәрізде жіберіледі. Туу үйі қызметкерлері бұл бланканы баспадан шығарып алып, соң ата-анасына сол гуалық ретінде тапсырады. Бұл сол ата-аналардың неке өзі анасы неке баласын дүниеге келтіріп, бір жағы қуаныш, бір жағы бір тәшүшілі болып жүрген уақытларында сондай артықша барып, сол ПХАЖ бөліміне барып, әуергешіліктен құтқарып, бұны со ата-анасының көплеуі со перзентінің қасында болуға мүмкіншілік тудырады деп ойлаймын. Һәмме қолайлықлар со ата-аналар үшін, со дүниеге келіп отырған перзентлер үшін қолайлықлар көплеуі қазір президентіміз тарапынан жаратылып, осындай тәртіптер жолға қойылып отырғаннан біздер медицина қызметкерлері де жүдә қуаныштымыз. Жаңа талап тикарында отанасыларымыз перзент дүниеге келуіменен туу бөлімлерінің өзінде туылғанлығы хақындағы арнаулы мағлұматнамаға ие болады. Бұл мағлұматнама туылғанлық хақындағы гуалықпенен чең жүреді, һәм мемлекеттік ұйымлар шүлкемлер тарапынан іркініссіз қабыл етіледі. Егер бұқара туылғанлығы хақындағы гуалықтың хақиқи герпілі формасындағысын алғысы келсе, бұның жолы аңсады. Бұқаралық халатларын актілестіріп жазу бөлімлері тарапынан экстерриториал принципі тикарында рәсімилестіріліп беріледі. Мағлұмат орнында бұл тәртіп республикамызда 2023 жылдың 1 июнінен басылап әмелиятқа енгізіледі.